Үздіккен арманның үзілмес үміттің мекені айналған елорданың туған күнін әулиеталықтар ерекше тойлады. Осыған орай облыс орталығында түрлі мерекелік шаралар ұйымдастырылды. Соның бірі әлемге нұрын шашқан арман қала атты іс-шара. Тұңғыш президент саябағында өткен мерекелік кеш тараздық тұрғындарға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Қазағым менің өрелі, сарқылмаса жар өлеңім, өзіңе ғана арналар бойдағы барлық. Сарыарқаның кең даласындағы алып шаһар Астанаға биыл 23 жыл. Қысқа уақыт аралығында бас қала өсті, өркендеді. Әлемнің өзге астаналарымен терезесі тең дәрежеге жетті. Осы ретте барша қазақстандық еңсесі биік елорданың туған күнін атап өтуді жыл сайынғы дәстүрге айналдырды. Ал биыл пандемияға қарамастан жамбылдық жұрт Нұрсұлтанның мерейтойын ерекше атап өтті. Айтулы мереке күні аймақ басшысы әулиеталықтарға ізгі ниетін білдіріп, ақжарма тілегін жеткізді. Бүгінгі Астана мерекесіменен құттықтаймыз. Ең негізгісі, мына керегеміз, уығымыз мықты болсын, шаңырағымыз биік болсын, Қазақстанның тәуелсіздігі жасай берсін, қазағымыз мықты болсын, еліміздің абыройы арта берсін. Астананың арқасында Қазақстанның дүние жүзіндегі бедел арта берсін. Тағы да мереке құтты болсын ағайындар. Әр уақытта жақсылықта қуаныштымыз. Аталған іс-шарада Шу және Қордай аудандарының дүлдүлдері өз өнерлерін көрсетті. Өнерпаздар қала тұрғындарына көтеріңкі көңіл күй сыйлап, еліміздің бас шаһарына деген сүйіспеншілігін ырғақты биімен жеткізді. Мереке соңы спорттық сайыстармен жалғасын тапты. Елорда күніне ұйымдастырылып отырған іс-шара, осындай мереке өте жоғары деңгейде өткізілуде. Мынау саябақтың, президент саябағының кіреберісінде міне қазақтың ұлттық ойыны ойнатылуда, асық ойнауда балалар. Одан кейін кітап көрмесі ұйымдастырылған қалалық кітапхананың. Одан соң өте аудандардан келген облыстық филармонияның концерт өткізіп жатыр. Айта кетейік, елорда күніне орай шаһарда бірнеше нысан бой көтерді. Таразға тарту жобасы аясында әр ауданнан қалаға 12 нысан тарту етіліп, халық игілігіне берілді. Қымбат Абдаримова, Аңсар Тілепбергенов, Мирас Өмірзақ, Тара 24.